Армыстар, құрметті ағайын мен өзім табиғатымнан жалқау ашуланшақ қорқақ уайымшыл оңгейін кейін ренжігіш адам болатынмын осы өзімді өзім тәрбиелеу арқылы бүгін мен ештемеге өкінбейтін былайша айтқанда қайғырмайтын өтіп кеткен нәрсеге өтіп кеткен және болашақты уайымдамайтын өзіме де басқа адамға ренжімейтін сабасынан шығып ашуланбайтын қиындыққа берілмейтін сәтсіздікке мойымайтын бір жасампаз жанға айнала алдым деп ауыз толтырып мақтанып айта артық айтып отыр деп ә, сөкпеңіздер мені танитын адамдар айтады иә бұрынғы ахметбек пен қазіргі ахметбек мүлде басқа адам деп бұған мен қалай қол жеткіздім бүгін осы жайлы айтамын және адам жасағанды адам жасайды сізде дәл осындай өтіп кеткен өткенге өкінбейтін өткен, өткен көз алдыңызға елестетіңізші өткенді ойлаған кезде тек қана жақсы өмірдің сәтті кезеңін есіне алып жүрегінде қуаныш болып тұрады болашақты ойлаған кезде тек қана болашақ арман мақсаттарын ойлап ә, бірің, жүзінде күлкі кеудесінде құлшыныс көзінде от пайда болады өзінің ішкі жан дүниесімен үйлесімді өзіне ренжімейді содан кейін не істеп кетсе де кім қандай жамандық жасап жатса да ешкімге ренжімейді адамдар дәл солай қабылдай алады қиындыққа мойымайды иә қиындық болуы ә, ол заңды деп да? сәтсіздікке берілмейді сабасынан шығып ашуланбайтын бір жасампаз жанға сізде де айнала аласыз осы арқылы маңдайыңызға нұр сеуіп денсаулығыңыз мықты болып өмірден ләззат алып бақыт сезіне аласыз бүгінгі мына түсіріліп отырған видеоның екі түрлі мақсаты бар біреуі маған қазір гипнозға гипнотерапияға көптеген адамдар келеді мен оларға бір рет терапия жасап беремін және сол терапия кезінде уәде беремін мен сізге қосымша сабақтар берем. осы өзіңізге деген сенімділіктен құтылатындай адамдармен қарым қатынасыңызды қалыпқа келтіретіндей тіпті қандай адам болсын Мінез ит адам ит мінез адам болсын ашуланшақ қызғаншақ енді адамдардың мінезі әртүрлі ғой тіпті сайтанмен де тіл табысатын адамға айналасыз содан кейін ашуланбайтын сабырлы адамға айналасыз егер сіз қорқақ уайымшыл адам болатын болсаңыз одан да құтыласыз қызғаншақ адам болсаңыз ол мінезден де құтыласыз деп уәде беремін ол үшін мен сіздерге арнайы бір жаттығулар беремін арнайы бір сабақтар түсіріп беремін енді сіздің міндетіңіз сол жаттығуларды жасау арқылы өзіңізді өзіңіз тәрбиелеп өзіңізді өзіңіз қалыпқа келтіріп алу деп сол уәдемді орындап жатырмын сол адамдардың арасында және де мен осы қазақстанда тұрып жатқаннан кейін кемедегінің жаны бір дейді мен бүкіл қазақтардың осындай жасампаз жан бір асқан тұлға былай айтқанда көп адамдар айтады енді ет пен сүйектен жаратылған пенде болғаннан кейін адамның өкінбеуі қайғым барауы мүмкін емес уайымдамауы мүмкін емес ешкімге ә, ренжімеуі ашуланбауы бір ә, қызғанбауы мүмкін емес олай болғанда сен кім болып кетесің дейді мен айтамын мүмкін мүмкін мен өз басымнан тәжірибемнен өткіздім мен осындай жаман кә... әдеті жаман мінезі өте көп адам болатынмын адам өзін өзі тәрбиелей алады екен әрине арнайы құралдар арнайы білім арқылы болса сол білімдермен мен осы қазақстандық барлық қандастарыма көмектесіп жатырмын әрине гипнотерапияға келген кезде мен ол кісімен жеке кеңес беремін әр адамның өмірі әртүрлі ғой оның жалпы мінез құлқы қандай жаратылысы қандай келген ә, содан кейін отбасында қандай тәрбие алды ортасында өмірде қоршаған ортасы арқылы өмірде қандай бір мінездер қалыптасты қандай оқиғаларға жолықты сол арқылы оларға терапия жасап өткен өмірін апарып регрессия жасап басынан қайта сол оқиғаларды өткізіп бейсанасын тазалап беруге тырысамын әрине бір сиқырлы таяқ жоқ бір сеанста бәрін тазалап тастау мүмкін емес абай атамыз айтады ғой аршып алып тастайтын апанда сәз емес өзі жайлы өлеңін оқып көріңізш сонда айтады бәрі болды өзімнен дейді бойындағы кемшіліктері саралап келіп тәңірім салған наз емес аршып алып тастайтын апандағы саз емес дейді ол да аршып алып күрекпен алып тастайтын аспа, а, апанда жатқан бір балшық саз емес онымен адам үнемі күресу керек сондықтан мен оларға айтамын міне мен терапия жасап бердім енді ары қарай сіз өзіңізбен жұмыс істеуіңіз керексіз олай қалай жұмыс істеймін мен айтамын мен сіздерге жақсы бір сабақтар түсіріп беремін жақсы бір аудио материалдар беремін медитация беремін соларды жасасаңыз сіз өзіңізді ары қарай тәрбиелеп аласыз қорқыныштан уайымнан өкініштен арылып ең бастысы адамдармен қарым қатынасыңызды дұрыстай аласыз адамдардың ең үлкен проблемасы маңайындағы адамдармен тіл табыса алмауында өзінің ішкі жан дүниесімен өзінің ішкі болмысымен үйлесімде болмауында ондай адамдарда ешқашан жүрегінде тыныштық жанында жайлық болмайды ал енді адамның жан дүниесін түсініп адамның болмысын түсінген адам кез келген адамды қалай бар солай қабылдай алады сізде осыны талай естіген шығарсыз адамдар қалай бар солай қабылда деп бірақ осыны жүз рет мың рет естісеңізде бір адам жаман мінез көрсетіп жатса оның жасы сізден әлдеқайда кіші болса ол сіздің балаңыз ба келініңіз ба немереңіз ба ініңіз ба күйеуіңіз ба әкеңіз ба шешеңіз ба сізге бір сатқындық жасап жатса сізге тіпті сыртыңыздан сөз айтып жатса сізге бір зорлық зомбылық көрсетіп жатса оны қалай бар солай қабылдау мүмкін емес деп айтасыздар ал енді шынымен адам жанын түсінген адам осы сабақтарды көрген адам соны ой елегінен өткізіп сосы қасиетті бойына сіңірген адам сол адамға не? адамдарды қалай бар солай қабылдай алады осы сабақты сіз толық көретін болсаңыз сіз сондай адамға айналасыз сол кезде сіз өмірден ләззатын өмірдің азабын емес рахатын көресіз денсаулығыңыз да мықты болады олай баса кеттік бұл сабақтар негізгі жанартау менің екі курсым бар біреуі жанартау біреуі жанартау про енді про деген ол жетілдірген курс ол ә, бір жылға қол жетімді, бағасы да өте жетімді, жанарда прода стимшак деген жеті тәсіл бар стимшак деген жеті тәсілдің басты әріптері с деген суықпен емдеу т деген тыныс алу арқылы и деген йога жаттығулары медициналық м деген медитация а деген ашығу ағза тазалау ш деген шөп дәрілер арқылы емделу г деген гипноз гипнотерапия арқылы емделу осы жерде біз адамның жанын да емдейміз адамның санасын және де тәнін шығарамыз осы сабақтарының бір бөлігі ә, кеттік осыны мен ютубқа тегін беріп жатырмын ал гипнотерапия алып кеткен адамдарға қосымша сабақ беріп жатырмын және де жанартау курсында бұл сабақтар бар ол сол жанартау курсының бұл сабағы бір пайыз екі деп қабылдасаңыз болады сол кезде түсінесіз ол курста қандай керемет жүйелі түрде ғаламат білімдердің бар екенін ол ахметбектің кемеңгерлігінен емес мен алыптардың иығына шығып алдым сондықтан алысты көремін деп айтқан екен ньютон атақты сол сияқты мен әлемдегі осы ұлы адамдардың әрқайсысының өз саласындағы денсаулық саласында психология саласында гипноз гипнотерапия саласындағы адамдардың танмай ерінбей еңбектерін оқыдым өз тәжірибемнен өткіздім сондықтан мен көп нәрсені білемін кеттік ары қарай қараймыз мына жерден мен сіздерге түсінікті болу үшін презентацияны қойып отырам, мәтінді бір видеоларды ә, қойып отырам. өйткені кей адамдарда айтады сіз осынша білімді қайдан білесіз сізге сенуге бола ма сенуге болмай ма дейді бидің айтқанын байқұста айтады аузың дұваш жоқ дейді мен сол айтқан атақты ғалымдардың нейробиолог гипнотерапевт психолог, психолог психотерапевт ә, болмаса денсаулыққа байланысты небір дәрігерлердің академиктердің сөзін айтам бірақ маған деген сенім көп көп жағдайда аз да айтады сіз бұны саланың маманы емессіз сондықтан сізге қалай сенемін дейді сондықтан сол кісілердің аузымен айтамын ол кісілер көп жағдайда күрделірек қылып айтады сонымен қазақтың жалпақ тілімен сізге түсіндіріп беремін сол кезде сіз толық сенесіз е бұл ахметбек ішінен ойынан шығарып айтып жатқан жоқ екен бұл әлем мойындаған ғалымдардың еңбегі екен деп сіз де мойындайсыз содан кейін сіз игілігіңізге жаратасыз кеттік бұл жанартау курсы бұл жанартау курсы. жан курсында мен үнемі абай атамыздың сөзін айтамын кез келген өмірдегі проблемаңызды шешіп алу үшін сіз өзіңе сенуің керек сенің өмірің сенің денсаулығың сенің бақытың саған керек сондықтан абай атамыз айтады өзіңе сен өзіңді алып шығар ақылың мен қайратың екі жақтап дейді неден алып шығар кез келген тығырықтан кез келген қиындықтан аурудан депрессиядан стресстен бір қиын жағдайдан алып шығатын сен өзің ғана өзіңе ғана сен әрине аллаға сену керек бірақ алла бізге ақыл берді күш қайрат берді сол күш қайратты ретімен пайдалансаң сен кез келген проблеманы шеше аласың ә, көптеген абайдың өліңде кітабында ақылың мен еңбегің деп айтады бірақ абай танушылар, тұрсын жұртбай басқа да абай танушылар айтады абай атамыз шындығында да қайратың деп айтқан қайрат жүректе ақыл біздің басымызда жанымыз біздің рухымыз миымызда ал қайратымыз біздің эмоциямыз тәнімізде осы екеуі қосылған кезде біз алмайтын қамал қалмайды бұл сабағымыз енді өзіңді зертте өзің кім екенсің сен болмысың қандай өзіңді зерттеп өзін түсінген адам басқа адамды да түсіне алады келісесіз ба ал өзін түсінбеген адам басқа адамды да түсіне алмайды басқа адам түсінгеннен кейін сен оған артық талап қоймайсың оны түсінесің ол қалай бар солай қабылдайсың онымен сен үйлесімді өмір сүре аласың оның мінезі қандай білімі қандай әрекет қандай болсын бәрібір кез келген адаммен түсінікстік табуға болады әрине сіз өзіңіз психолог болсаңыз осы сабақтарды көрген адамдардың бәрі психолог болып шығады психо деген жан лого деген білім яғни жан ғылымы адамның жан түсіне алатын адамға айналасыз ә, мына ә, қысқа ғана гифт көріңіз гиф деген қайталып тұратын бір видео да бұл жанартау әрбір адамда біздің жаратушымыз сондай керемет ақыл берген сондай керемет қайрат берген бірақ сол ұйықтап жатыр біз кейде соның тіпті бір емес нөл бір процентін де қолданбаймыз мына кейде үлкен жанартау атқылаған кезде жер жердің тарихында болды ғой маңайындағы қанша елді мекендерді сұмдық ана лава басып қап адамдардың қырылып қалғаны шынымен жердің астында алапат күш жатыр жердің ішінде сол ана жанартаулар оянып кетсе тіпті жердің тағдыры қалай болатыны ә, ойлаудың өзі қорқынышты біздің ішімізде сол жанартау ұйықтап жатыр біздің менің міндетім менің сол курсымның міндеті сіздің сол жанартауыңызды ояту сол арқылы сіздің бүкіл проблемаларыңызды жеңіп дәрісіз дәрігерсіз денсаулығыңызды нығайтып өмірде кездескен небір қиындықтарды жеңіп шығуыңыз қарызға батып кеттіңіз ба, ба стресс депрессияда жүрсіз ба қарым қатынасыңыз дұрыс болмай жатыр ма соның бәрін жеңіп шығуға болады мына жанартауды көз алдыңызға елестетіңіз ол сіздің ішіңізде жатыр сол оянып жатыр сізде көзіңізде от бойыңызда қайрат жігер тасып тұр сіз алмайтын қамал жоқ осы сабақты соңына дейін көрсеңіз жанар курсына қатысаңыз тіпті сіздің өзіңізді ғана емес маңайыңыздағы адамдардың бәріне оятып соларға керемет оң ықпал бере алатын адамға айналасыз кеттік енді өзіңді түсіну деген жалпы адамды түсіну адамның ақылы мінезі интеллектісі қалай болады осыны түсінгеннен кейін сіз өзіңізді түсінесіз өзіңізге үлкен болмайтындай бір талап қоймайтын боласыз өзіңізге ренжімейсіз және де сіз ол балаңыз ба күйеуіңіз ба келініңіз ба әкеңіз ба шешеңіз ба бауырыңыз ба қарындасыңыз ба достарыңыз ба қызметтесіңіз ба ешкімге артық талап қоймайсыз соны түсінгеннен кейін ол қалай бар солай қабылдайсыз мысалы айталық мына екі үш түрлі алма ағаш өсіп тұр біреуінде қып қызыл апорт өсіп тұр дейік біреуінде кішкентай ғана мынандай бір раичка деген бір қышқыл алма өсіп тұр біреуінде қыстық қап қатты бір көк алма өсіп тұр енді сіз ана кішкентай қып қызыл кішкентай ғана алма өсетін алмағашқа келіп оған ренжіп қолыңызға бір таяқ алып оны соқсаңыз ей неге сен мынандай аща алма бересің неге сен апорт бермейсің деп болмаса анаы көк ә, алмаға қап қатты алма беретін қыстық алма беретін көк алма, алмағашқа келіп оған келіп тіреліп алып ұрып ренжісеңіз болмаса аралай бастасаңыз он кесемін деп балталай бастасаңыз басқа бір адам көрсе айтады ғой иесің дұрыс па бұл алмағаш осындай болып жаратылды ғой ол қалай саған апорт береді ал енді сіз неге басқа адамға өстіп талап қоясыз неге сенің мінезің мұндай неге сен сондайсың деп оның жаратылысы сондай оны түсіне білу керек ғылымда калировка деген түсінік бар бір алмағашқа басқа бір алмағаштың бұтағын әкеп соны әлгі ә, ә, соған будандастыратын болса ол алмағаштан апорт та өсіп шығуы мүмкін бір көк алма да өсіп көкалма өсіп тұрған ағаштың бір бұтағынан апорт бір бұтағынан ә... алма өсіп шығуы әбден мүмкін бұл табиғаттағы алма ағашты осылай будандастырсақ сіздің де мінезіңізді осылай өзгертуге әбден болады енді қандай жағдайда болсын ә... біз ә... маманмен ақылдасуымыз керек қой да айтып ғой шымшық сойса да маман сойсын деп де, қасапшы сойсын деп осы жағдайда адамның мына миын зерттейтін адамның жаратылысын зерттейтін адамның болмысын зерттейтін нейробиология деген ғылым бар өкінішке қарай біздің қазақстанда біздің медиинституттарда бұны оқыта қоймайды бірде бір маман жоқ екен ал ресейдің мгу деген әлемдік деңгейдегі университетінің профессоры ғылым докторы Дубин вячеслав альбертович деген сол кісінің өте көп лекциялары бар мен жүздеген лекцияларын оқыдым әлем мойындаған ғалым сол қысқа қысқа сол деген жүздеген видеоларының ішінде ол сағаттап екі сағат үш сағат бар содан мен бір бір минуттан 30 секундтан ә, бір видеолардың ең маңыздысын кесіп қойдым соны тыңдайық содан мен оны түсіндіріп яғни тәпсірлеп беремін как правило характеристики связанные с нашим интеллектом да виды мышления памяти вот такие характеристики они зависят от генов где то процентов на 50 шестьдесят Вот. А характеристики, связанные с нашей эмоцией, темпераментом и так далее, скорее на 40-50%. Даже оказывается, немножко меньше, чем интеллектуальные. Вот. Но как бы грубо можно всегда сказать, что половина примерно определяется родительскими генами, а половина дальше уже вот те события, которые случаются с человеком по ходу жизни. Но эти события начинаются с того момента, когда папин сперматозоид догнал мамину яйцеклетку. То есть это уже началась лично ваша история. То есть уже ваш организм начал там у мамы в животе развиваться, как сформировалась плацента, какой был стресс во время беременности, там болела, не болела, там, не знаю, вакцинировалась, не вакцинировалась. Потом первые годы жизни очень важны. Мне был введен из мухьят корпшатын с Сде толстун бремес, екрет, шире, тертрет, бейстрет, корпшатын жахсма. Абден брюгет, сундырп беремен өзіңіз санаңыздан өткізіп осы менің қалай болып жаратылдым екен менің бойымда қандай қасиеттері бар менің баламның ә, күйеу баламның келінімнің шешемнің әкемнің бауырымның басқалардың бойында қандай қасиеттер бар екен ол қандай алмағаш екен деп соны прям ә, түсініп тұрып көріңіз жақсы ма енді адамның бойының қандай болмағы ұзын қысқа бола ма ол толық бола ма арық бола оның бір интеллектісі яғни ақыл ойы қандай болады көзі қандай болады шашы қандай болады мінезі қандай болады осы мына аталық ұрық шашылған кезде 300 миллион ұрық шашылады екен сперматозоид сол аналық жасушасына біріккен кезде дәл сол сәтте болды тағдыры шешіліп қойды ол осындай болып жаратылады сіз ана ұрықты алып жерге ә, алмағашты отырдыңыз ғой болды қандай ұрық септіңіз сондай алма өшіп шығады сіздің өзіңіз не болмаса жақын адамыңызда оған әкесі ешқандай кінәлі емес болмаса әкесінің бір арқасы емес шешесінің кінәсі жоқ болмаса шешесінің де айтады заслугасы дейді арқасы емес сіздің осындай ақылды болмаса бір ә, мінезіңіз ашуланшақтық болып тууыңыз қорқақ болып тууыңыз батырлы болып сабырлы болып тууыңыз ол ешкімге қатысы жоқ ұруқ тіпті өзі таңдай алмайды бұл тағдыр десеңіз болады сол 300 миллион ұрықтың ішінен сіз бұл жарық дүниені көре алдыңыз сол үшін ғана алғыс айтуыңыз керек сол жерде бітті шешіліп қойды сондықтан өзіңіз қалай бар солай қабылдайсыз басқа адамның да мінез құлқы сол жерде шешілді болды ешкім оған ешқандай әсер ете алмайды сізді қайтадан тудырып басқа ұрықшаны пайда қыла алмайсыз осыны түсінген адам сіз осыны он рет жиырма рет ойланып тұрып түсініп алғаннан кейін жақын адамдарыңызға қараңыз да айтыңыз Егер де оған бір ит мінез жаман мінез болса не істеу керек оны аяу керек иә осындай болдың сіз ана қызанақ егеді ғой болмаса қияр еккен кезде алдымен мынандай бір жәшік егеді сол кезде кейбір қызанақ жұп жом болып шығады жаңағы өскен әлгі дейді ғой неменесі кейбіреуі жіп жіңішке әлсіз болып шығады әрине әлсіз болып шыққан ә, жаңағы көшетті біз жұлып жұлып лақтырып жібереміз да жуанын ғана мықтысын ғана егеміз ал адам көшет емес қой жұлып лақтырып жіберетін болмаса ит ба, әң, күшік дегенде кейде он тіпті сонша он шақтысын туып жатады сол кезде үлкен кісілер не істейді енді адамда қатыгездік бар ғой соның ішінде ең желкесінен бүйтіп ұстап көтереді қайсысы қыңсыламаса мынаның мінезі мықты екен деп алып қалады да қыңсылап шиқылдай бастағандарды апарып көміп тастайды ал адам күшік емес адам көшет емес ол солай болып жаратылды оның жаратылысы сол сондықтан оған неге сен осылай болып жаратылдың деп ана алмағашқа барып біз ешқандай ә, талап қоймаймыз ренжімейміз ұр тұқым қалай солай жаратылды адамды дәл солай қабылдау керек бір, бір түсінік пайда болды деп ойлаймын да Инда, осо дубин келес лекция снгарек. Вот как правило, опять же, анализ показывает, что пренатальный период и первые там три-четыре года жизни это чуть ли еще не 30 процентов тех установок, которые вот в мозг, да, вот так вот встают серьезно. И в том числе то же самое стремление там лидировать и все такое. Мне был видео, да, с мухият харабшатынгиз. сол жерде елу алпыс пайыз адамның ақыл ойы интеллектісі мінезі қалай болады қалыптасып қалса қалған отыз пайызы сол мына тура қалай пайда болды содан кейін тоғыз ай іште жатқанда тәрбиеленеді көп жағдайда айтады ғой баламды тәрбиелейін деп келіп едім деген кезде балаңыз қанша қанша десе бір жаста десе сіз бір жасқа болмаса екі жас екі жылға кешіп қалған екенсіз деп іште жатқанда тәрбиеленеді анасының мінезі көңіл күйі ренжуі қалай болса ана балаға соның бәрі беріледі ол да тәрбие екіншісі содан кейін бала бір айлық кезінде үш айлық кезінде бес айлық кезінде бір жаст екі жаста жеті жасқа дейін баланың мінез қалпының қалыптасуы сабырлы болуы жоқ әм, сабырсыз болуы ашуланшақ болуы әдепті болуы қорқақ болуы батыл болуы қызғаншақ болуы кеңпейіл болуы жалқау болуы еңбек сүйгіш болуы осы жеті жасқа дейін әбден қалыптасып болады енді сіз балаңа болмаса басқа біреуге келініңізге әкеңізге шешеңізге біреуге ренжи алмайсыз неге сені жеті жасқа дейін әке шешең осылай тәрбиелемейді ол оның тағдыры қандай әке ден пайда болды әке қалай тәрбиеледі оған ол бала кінәлі ма кінәлі келініңіз әкеңіз күйеуіңіз әйеліңіз кінәлі ма кінәлі емес сіз оған кінә артуға қандай қақыңыз жоқ ол қандай бар солай болып қабылдауға міндеттісіз менің марқұм апам жиі айтатын малдың жаманын сатып құтыласың адамның жаманынан қайтып құтыласың деп сіз оны таңдап алған жоқсыз әкеңізді шешеңізді ініңізді бауырыңызды үйленгеннен кейін әйеліңізді біт, тағдыр қосты болды одан құтыла алмайсыз енді не істеу керек тек қана онымен тіл табысу керек әйеліңіз бен күйеуіңізбен ажырасып кетсеңіз ана балалардың обалы сізде енді келген келініңізді ұрсып қуып жіберсеңіз егер одан бала қалатын болса ана тірі жетім өскен баланың обалы сізде енді не істеу керек болды маңдайға жазды енді оған ренжімей ашуланбай қайғырмай өкінбей омен тіл табысу сіздің қолыңызда қалай қылып тіл табысасыз мына білімді осы видеоны толық көріп шықсаңыз сіз тіл, тіл табыса аласыз енді осы вячеслав альбертс дубинның келесі видеосын көрейік А то, что происходит с нами после, собственно, уже как мы пошли в школу, школа, институты и дальнейшее существование, это где-то процентов 20. Понимаете? Вот. Но это тоже много, это тоже много. И а, тут фокус вот еще в чем. Есть такие программы в нашем мозге, которые мало корректируются воспитанием. Ну, скажем, какая-нибудь еда. Вот. Ваш гипоталамус настроен на то, чтобы есть, есть, и вам приходится мучительно с ним бороться и там сидеть на диетах, вот и как бы тут вот все время только волевой контроль. А вот, например, программы, связанные с эмпатией, любопытством, лидерством, они в большей степени подлежат воспитанию, перенастройке. Поэтому вырастить лидера или, по крайней мере, более лидера, чем вот как бы так врожденно задано, это вполне реальная задача. Мне понадак халкорпшесангис қалған 20 пайыз сіз мінезіңізді өзіңіздің қабілетіңізді өзгерте алады екенсіз егер сіз адамдардың алдында сөйлесе алмаймын қорқақпын ә, бойымда белгісіз себепсіз бір уайым қорқыныш бар өткенді ойлағанда өкіне беремін болашақты ойлағанда уайымдай беремін бір кісімен тіл табысалмай ашуланып кете беремін қызғаншақпын жалқаумын ә, ә, тағы да қандай бір жаман мінездеріңіз әдеттеріңіз болса соларды кәдімгідей өзгерте аласыз қазақ айтады он те отау иесі дейді он жасқа толған адам оннан асқаннан кейін мына саналы миы қалыпқа келеді Соның кейін сол арқылы сіз өзіңізбен өзіңіз жұмыс істеу арқылы өзіңізді өзгерте аласыз басқа біреуді өзгерте алмайсыз сіз тіпті оннан асқан он үштегі балаңызға ешқандай ықпал жасай алмайсыз олар қалай бар солай қабылдауыңызға не керек сол кезде ғана сіз соған ықпал жасай аласыз өзіңіз өзгерсеңіз олардың өзгеру шансы бар өзім өзгертпей біреуді өзгертемін деу бос әурешілік осыны түсінетін уақыт болды адам тұрмақ әуелі сіз кішкентай күшікті мысықты бір атыңызды тәрбиелеу өте қиын ол қалай бар солай кетеді солай ғой сондықтан осыны түсініп алғаннан кейін сіздің жүрегіңізде тыныштық болады адамдарды өзін түсінген адам сіз өзіңізді қабылдайсыз ең біріншісі иә yeah, ған осындай мінез бітті енді не істеймін мен өзім жек көрмеймін ол мінез менікі ол мен емеспін мысалы мына көзілдірік нашар болатын болса мен оған ренжімеймін біреу айтса мына көзілдірік немене бытшыт дұрыс көрсетпейді екен десе мен оған ренжуім керек па жоқ ренжімеймін ол мен емес ол менікі сол сияқты мінез ол сіз емессіз сіздің қызғаншақ қорқақ уайымшыл ренжігіш ашуланшақ шыдамсыз табансыз болуыңыз ол сіз емессіз ақыл мен жан мен өзім тән менікі дейді абай атамыз да Мені мен менікінің мағынасы екі мен өлмекке тағдыр жоқ әуел бастан менікі өлсе бөрсін оған бекі дейді осы абай атамыз сондықтан мінез ол менікі оған сіз ренжімейсіз өзіңіз жек көрмейсіз иә yeah табансыздық ашуланшақтық қорқақтық уайымдай беру қызғаншақ, ол менің мінезім мына көзілдірік сияқты мен мына көзілдірікті ауыстыра аламын ба ауыстыра аламын ауыстырып тастап жақсы көзілдірік аламын сол сияқты сіз мінезіңізді өзгерте аласыз табанды болсаңыз сіз бұрын сабырсыз болсаңыз сабырлы қорқақ болсаңыз батыл уайымшыл болатын болсаңыз өзіне сенімді ашуланшақ болатын болсаңыз жер қозғалса қозғалмайтын бір Ә, сабырлы адам әбден бола аласыз жалқау болсаңыз еңбеккер бола аласыз әрине ол үшін ниет керек және бұны көрсететін сізге бір жол ғылым керек мен сол сізге көрсетемін ал жүру сіздікі сіз үшін мен жүрмеймін ол жолмен солай ғой енді осы адамның болмысын зерттейтін ғалымның тағы бір видеосынан үзінді көрейік как нейрофизиология объясняет существование крайне одаренных людей Ну, собственно, это порой похоже, знаете, на карточную игру. Да? Вам может сдать какую-нибудь совсем плохую комбинацию, а могут там какой-нибудь тузовый покер. Понимаете? Вот, вот тузовый покер или что-нибудь в этом роде, или какой-нибудь там флеш-рояль, вот это вот иногда такое бывает, когда, во-первых, классно легли гены. Это называется эмерджетность генетики, когда, значит, вот как-то очень все удачно. И, например, так случилось, что ваш там, не знаю, опорно-двигательный аппарат, вот в нем все собралось. Вам досталась большая мышечная масса, а в этой большой мышечной массе еще там куча сосудов, а еще ваша нервная система очень такая устойчивая, упорная, упрямая и готовая там по 10-12 часов в день плавать. Вот. И вот тогда вы... еще у вас еще стремление лидировать, потому что без соревновательности. Вот если все это сошлось, вы готовы пахать, пахать, пахать. Ну и, кстати, Первый фактор ⁇ это чтобы гены хорошо легли, а второй фактор ⁇ это именно пахать, пахать и пахать. Потому что без этого ничего не получится. Тут как-то брали интервью у одного гениального скрипача, и он прям даже так с обидой сказал, что я каждый день с детства 12 часов играю на скрипке, а вы меня называете гением. Так вы, блин, тоже играете 12 часов в день на скрипке, может, у вас получится. Но на самом деле, конечно, не у всех получится. Потому что... Вот действительно нужно, чтобы с одной стороны гены хорошо легли, а с другой стороны работать работать. Только с одним чем-то не выйдет, то есть вы будете классным там специалистом в какой-то области, да, но вот совсем вершин вы, к сожалению, не достигнете. Поэтому опять же так важно слушать себя и копать в том месте, где лежат ваши алмазы. То есть понять, а что нравится так, чему я предрасположен. біз көп жағдайда біреуге қызығып жатамыз шіркін мына адам көп ақша табады мына адам мынандай салада жетістікке жетті мына адам мынандай салада жетістікке жетіпті шіркін ай маған неге осындай қасиет берілмеді екен деп осы жағдайда сол жетістікке жеткен адамдарды тыңдасаңыз солар 100 айтады 100 пайыз иә мен жетістікке жеткенімнің бір ол маған туа біткен талант ал 99 пайызы еңбек мен бибігүл төреген апамыздың апамыздың аузынан осы сөзді естігемн майк тайсон атақты сол кісінің аузынан ғалымдардан да небір өнерден мысалы скрипкадан болмаса басқа бір саладан үлкен жетістікке жеткен адамдардың жүз пайыз бәрі айтады бір пайыз бойға біткен талант 99% тоғыз пайыз еңбек сондықтан сіз еңбектенуге дайын болмасаңыз сізге ата қандай қасиет бұйырса да сізден ештеңке шықпайды сондықтан еңбектенуге дайын болыңыз егер жалқау болсаңыз сіз өзіңіздің жалқауыңызды құтылатын мен сізге жаттығулар беремін ең алдымен сізге бойыңызға бітетін қасиет еңбектену осы жаман қасиеттен құтылу үшін ерік шыңдау осы видеоларды көру конспектілеу содан соны іс істеу әдетін бірінші жол қалыптастырасыз қалған қасиеттер бойыңызға біртін біртен келеді енді тағы да осы ә, дубининнің қысқа бір видеосын көрейік ә, сіз бұл ғалым жайлы біраз ютубтан гуглдан ә, іздесеңіз ә, көресіз бұл кісінің видеоларын өте үлкен ғалымдар дәрігерлер тыңдайды жүз мыңдап тыңдайды және артынан астындағ бірде бір кері пікір естімейсіз бәрі айтады Қалай керемет лекция қандай керемет қарапайым тілмен түсіндіресіз деп мен оны С той же самой историей я выхожу, когда рассказываю о прокрастинации такой известный феномен: да, когда у вас есть сложное дело, на него нужно потратить кучу сил, вы вместо того чтобы. Это дело делать, начинаете делать мелкие дела. Вот прям сняли с языка вопрос, да, что делать вперед, большое и сложное или мелкое и вкусненькое? Так вот мелкое и вкусненькое предлагает лобная кара. А -а -а. Она говорит, ну что ты будешь корячиться, да, вот не знаю, там вам нужно за неделю написать там бизнес-план. Да. У вас есть идея, все классно, но надо это оформить. Можно кам... долго, да, нужно сесть. Понедельник сегодня, а надо там к пятнице. Да, и вы так теменной корой, ну, за, за неделю-то я успею, да, и как бы в понедельник вообще ничего не сделали, потому что Лобная сказала, ну, там сериальчик посмотрим, надо же как-то настроиться, да. У -у -у. Во вторник Лобная вам что-нибудь еще придумает, типа надо с друзьями пообщаться, посоветоваться. В четверг недо... внезапно случился чем нибудь юбилей, в среду, да, в среду юбилей, в четверг, наконец-то, значит, вы сели. К вечеру. К вечеру согнулись, потому что стресс нарастает. Mm -hmm. Вот этот самый адреналин, кортизол из надпочечников, они давят на теменную кору. Теменная наконец-то побеждает лобную, mm -hmm. и вы сели и сутки пашьте, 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 и там за сутки что-нибудь сделали. Мне келес видео: на коробчатый низ. Голом да, про красинацию тегенсюзвар. У тегенсюз, не языка жалкаул тегенсюз, мульд жалкаул. Ищ теньст тегенкеми, да? И салмас, то-то бе мансалса брбас пайтинг жалковатом дарвала, да? не біліммен айналысқысы келмейді не спортпен айналысқысы келмейді ештеңкемен істегісі келмейтін жалқау адамдар бар екінші еріншектік деген бар екеуінің арасы жер мен көктей жалқау адам мүлде ештеңке істегісі келмейді ал еріншек адам кейінге қалтыра береді бірдеңені істейді өзіне ұнамайтын бір нәрсені айтады ертең істейін шай ішіп алып істейін кішкене кино көріп істейін ватсаппен бірдеңкені көріп алайын қазір интернеттен бірдеңкені көріп алайын таңертең істеймін кешке істеймін деп кейінге созбалақтап жүреді еріншектік бұл жеңілдеу осы прокрастинацияны қалай жеңу жайлы міне маманның пікірін тыңдадыңыз ә, бұл сәл күрделірек тақырып прокрастинацияны жеңу деген ә, мен жүздеген видео жүздеген тіпті мыңдаған мақала оққан шығармын қарапайым мына мотиваторлар тренерлер осы жайлы көп айтады ал енді маманның бұның себебі мына мида жатыр ғой миды зерттейтін мидың қалай жұмыс істейтінін маманның аузынан естіген бөлек сондықтан көп жағдайда ең алдымен бір таңертең күрделі бір жұмыстарды істеп таста деп айтады алдымен бақаны жеңіп жеп ал деп айтады <laughs> бұл енді әсерлеп айтатын ассоциациямен айтылатын нәрсе ғой жүрегің қаламайтын аға, Ө... ә, істегің келмейтін нәрселерді алдымен істеп таста дейді содан кейін барып өзіңе бір жағымды істері істеп дейді. бірақ дубин айтып отыр кейде өзіңе жағымды жеңіл істейтін жұмыстарды істеп таста сол кезде сенің бойыңда бір құлшыныс туады оның кейін барып ана жағымсызсы істегің келмейтін нәрселерді істеуге болады дейді бұны мұқият көріп конспектілеп алып біреуге түсіндірем деген жағдайға жеткенше істеңіз содан кейін сіз прокрастинациядан еріншектіктен сол арқылы құтыла аласыз кеттік келесі видеоны көрейік Вот такой у меня вопрос. Если э, приводить пример с юбилейчиком, с сериальчиком, тут понятно. Но вот смотрите, у меня была такая теория, что, допустим, я с утра открываю лист своих задач, и э, мне приятно сделать какие-то небольшие задачи. Почему? У меня как-то поднимается энергия, типа продуктивно поработал, и дальше уже что-то сложное, я вроде как сажусь угу, на энергии угу. делать. Это моя иллюзия, или это действительно нет, так нет, может так и работать? Есть, да, то есть на самом деле, в прокрастинации особого-то вреда нету, если она не заходит за какие-то разумные. Пределы. Uh -huh. И есть даже понятие активной прокрастинации, когда действительно вы сделали какие-то мелкие дела, получили положительные эмоции и на них опираетесь для того, чтобы таки взяться за это самое. Я абсолютно то же самое практикую. То есть, у вас в голове, не знаю, там, семь дел шесть из них довольно короткие, вы их сделали за полдня, Разгоночка. освободились, и, наконец-то, ну, это надо же спланировать, Нет, а да, это ну, не всегда получается. Согласен, но просто мне вот прям, я замечал, помогает, я думал, может, вы сейчас сказали, просто я думал, может это моя иллюзия, мне как будто помогает разогнаться, я так чук -чук -чук -чук, и думаю, ну, все, теперь я могу сосредоточенно, спокойно как бы заниматься, и энергия вроде есть, чувствуешь себя молодцом, и полетел. Саш, это как бы все очень индивидуально, да? Ну да, я уже понял. Это Если да. подвижная Аксиомания, нервная да. система, а у нас с вами, видимо, достаточно подвижная, как еще Иван Петрович Павлов. Говорил нервная система, то есть с быстрым переключением сделано дело. То так, а кому-то бывает так нужно, скажем, вечером. Вот завтра надо сделать сложное дело. Вечером вы загружаете это в мозг, представляете детально, как вы целый день будете писать этот бизнес-план, uh -huh. ложитесь спать, просыпаетесь уже с этой мыслью, ничего не делаете, а прямо вот сел и начал. То есть это для более такой медленной нервной системы. Все мы разные. И тогда все мелочи. Вы просто говорите, это я завтра сделаю. Это простое дело. Завтра. Завтра. Это тоже и навык, и понимание вашего индивидуального стиля ведения ну, бизнес-процессов, творческих процессов, чего угодно. Арине, мы с кундус-кунбой сидим с тирами, да? Ты говоришь, ритм джазов шеста. Кибру брсагат, иксагат алатну. Люкун, алхом стирде. Кибру бр бис он минута стебсатну. Сах-сах стирде болад. осының қайсысын істеу керек жайлы ол де нұсқаулық беріп жатыр осы жағдайда маман қандай кеңестер беріп отыр сізде мотивация өзіңізге бір құлшыныс пайда болу үшін ұсақ істерді алдыңыз да істеп істеп тастадыңыз өйткені сіздің миыңызда тұр ананы істеп тастау мынаны істеп тастау керек еді деп содан кейін үлкен іске кіріссеңіз болады болмаса сіздің мінезіңіз басқадай болса сіз ұйықтап демалып таңертең үлкен күш қуатпен тұрған кезде ауқымды бір істерді істеп тастап содан кейін ұсақ істерді істесеңіз болады бірақ кешке жатар кезінде міндетті түрде миға бір нұсқаулық беріп жату керек мен ертең мына істерді алып мынандай мынандай істерді істеп былай істеймін деп шынымен түнде сіз жатқан кезде миыңыз бәрібір жұмыс істеп жатады сондықтан кешке жатар кезде таңертең қалай оянасыз таңертең не істеуден бастайсыз соны ойлап жатсаңыз таңертең сол істерді бірден істеп кетесіз сондықтан кешке жата салып ұйықтап кетпеу керек ертеңгі күніңізді көз алдыңызға елестетіп Ни один бастает, солнце одето, генераторами, братья джигоребастаем, сух сух отсюда, бомсы, медитациями, йога же саем, дегенсият. Час мы, понял, одеты в инсганалдрингс. Такой вопрос. Я вот слышал м -м, такую, не знаю, это теория или, может быть, это фактически так на две вещи: про лень и про м -м, про радость, что вот если человек Предопределено, есть какая-то вот шкала, условно, что кто-то может быть там счастлив и радостен на тройку, кто-то на пятерку, кто-то на семерку, на десятку. И ты на это никак не повлияешь. То есть это вот как заложено в мозгу у тебя. То есть если у тебя условно ну, вот заложено серьезно, на пятерку, да. то, uh -huh. то, то uh -huh. на семь ты, ты, ты можешь хоть из кожи вылезти, но ты до туда не доберешься. И наоборот, если человек там на десятку, условно это шкала, то ты что там хоть не делай, ты его все uh -huh. равно встретишь. Давайте все-таки мыслить в категориях нормального распределения. Давайте. Да, вот у нас нормальное распределение. Линии. и вот эта мода это та самая цифра, о которую вы говорите. Да. То есть кто-то по ходу обыденной жизни обычно набирает положительные эмоции на тройку, кто-то обычно, да, на пятерку, кто-то на семерку. Угу. Мы получаем в большей степени, ну условно, меланхолика и там не знаю, сангвиника. Да. Вот. Вот эта установка мода средняя, она во многом зависит от базового баланса положительных отрицательных эмоций и базового баланса основных наших нейромедиаторов. И здесь ключ ключевую роль играют серотонин и дофамин. Угу. Вот. Но если у вас средний уровень пятерка, все равно же вы можете по нормальному распределению, пусть гораздо реже, чем сангвиник. Но да, до это вопрос чистоты. Вопрос Или... чистоты да, да. это вопрос чистоты, конечно. Но в действительности такое есть, что как бы вот это вот нормальное среднее, оно, оно по разному определено. по разному, да. Есть же люди с, что называется, конститутивной, то есть постоянной такой депрессией, субдепрессией. Ну потому что вот такой мозг достался, он в жизни их не очень радует. и да, Адам Дарденг, мне у Торт да? Сангвиник, холерик, флегматик, меланхолик типа Ә, бұл жайлы ақпарат ә, негізгі қазақ тілінде де орыс тілінде де гуглда ютубта өте көп енді өзіңіздің осы типіңізді анықтап алған өте дұрыс өзіңізді түсіну үшін содан кейін сіз балаңыз күйеуіңіз басқа адамдарды да анықтап алыңыз мына кісі сангвиник мына холерик флегматик меланхолик екен деп бірақ таза сангвиниктер жоқ мен көбінесе менде сангвиник ә, менің типім көбірек бірақ мен кейде меланхолик болып кетемін Босам, кейді бір елу пайыз болсам бір кейде бір он жиырма пайыз холерикпін он жиырма пайыз меланхоликпін деп айта аламын бірақ қандай болған кезде сіз жаңа осал жағыңызды өзіңіз зерттеп алғаннан кейін соны жетілдіріп мықты жағыңызды одан да күшейтіп осылай өзіңізге өзіңіз стратегия пайдалана тудыра аласыз сондықтан өзіңді түсіну деген сөз өзіңнің мінез құлқың жаратылысың қандай екен соны зерттеп алу өте қажет соны түсініп алғаннан кейін өзіңізге ренжімейсіз иә yeah, менің жаратылысым сондай мен көк алмамын сары алмамын қызыл алмамын болмаса бір ашты алмамын тәтті алмамын жаздық алмамын күздік алмамын деген сияқты иә yeah, мен осылай болып жаратылдым енді осылай сіздің мінезіңізде жаман мінездер көп табансыздық басқа бір нәрселер болса не істейсіз айтасыз енді мен жылап маңқамды ағызып отыра бермеймін мен осы мінездерімді түзетуге ә, тырысамын ал менің де бір жақсы жақтарым бар ғой соны пайдаланып оны жетілдірем, ал мана жаман мінездерін түзетемін деп өзіңіз зерттеп аласыз және біреуді де түсінгеннен кейін оған ренжімейсіз егер жаман мінезі өте адам көп болса ол сөз ұқпайтын сен оған жақсылық жасаң жамандық жасай беретін болса олармен қалай жұмыс істеп олармен қалай тіл табысу керек екені жайлы мен келесі видеоларда айтып беремін бір сабақта бәрін түсіндіріп бере алмаймын кез келген адаммен тіл табысып кете аласыз енді келесі видеосы өте қызық видео өте танымды видео қайталап айтайын бұл кісі адамның жаратылысын біледі бізді басқаратын мына мұйымызды, солай ғой ал мұйды түсінген адам өзін түсінеді миын басқаралғана өзін басқаралады. өзін басқара өзінің миын түсінген өзінің жанын түсінген адам басқа адамды жанын түсіне алады содан кейін кез тіл табысып кеталады. кеттік егер саған жалқау бұйырса саған таратып жатқан кезде мысалы көп алма алып келді да сізге тарат қандай алма бұйырды ол сіздің тағдырыңыз сол сияқты бағанағы 300 жүз миллион ұрықтың ішінен сізге қандай сол ұрғың жаратылған кезде сіздің ата анаңыздан сізге қандай қасиет бұйырды да днк сіздің хромосомаңыз қандай болды ол сіздің тағдырыңыз солд сол и И с этим глобально ничего не сделать. То есть ты можешь с этим работать, со своим состоянием, так это пытаться это улучшить, дальше но прямо не... кардинально ты ничего с этим не сделаешь. Ну вот дальше на помощь опять приходит осознанность. Потому ага. что если вы понимаете, что вам достался зараза такой мозг, и другого не будет с ним жить, значит, надо искусственно педалировать, например, свои достижения. Какие-то положительные эмоции, угу. да. То есть, вот для людей, у которых не очень хорошо с положительными эмоциями, ну просто вот по жизни Это так, я. да. Очень важно, например, каждый <с раз, да, когда вы что-то достигли, в этот момент тормозить и говорить: А не молодец ли я. Ну-ка, давай-ка себя похвалим, да, и так вот. То есть фиксировать эти положительные эмоции, не мчаться, сломя голову дальше. А вот радоваться, да, просто вы в хорошем месте, там, ну, условно, на берегу океана, на обрыве. Ну давай зафиксируемся, скажем себе, классно, да? Как жизнь-то? А удалась. Удалась, да? Вот. Мне, кстати, мне действительно помогают такие штуки, это реально. А вот это, да. Сесть, замереть и в какой-то момент взять чашку кофе и заметить, насколько вот оно. Это все... позволяет в ту же самую память ввести больше позитивных воспоминаний. Угу. Понимаете? Вот еще раз, да? Вот если все пустить на самотек, наш мозг позитивные события довольно легко забывает, негативные довольно жадно хранит. Это связано

Ә, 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 сорлы болып денсаулығыңыз нашар болып өмірден өтесіз ба жоқ сіз 300 миллион ұрықтың ішінен мына жарық дүниені көрдіңіз ғой аналарды артқа тастап мына жаққа шықтыңыз ғой яғни сіздің бойыңызда қандай да бір қасиет бар деген сөз енді не істеу керек өзіңді өзің, өзің сыйласаң жат жа, жаннан түңіледі дейді ғой қазақтың мақалы сондықтан сіз өзіңізге өзіңіз мотивация беріп өзіңізді өзіңіз түсініп өзіңізді өзіңіз жақсы көріп өзіңізді өзіңіз демеп отыруыңыз керек осы арқылы жаңағы жалға миды ақырын ақырын ә, еңбекшіл қылып алуға әбден сізде мүмкіншілік бар мен айттым ғой сіздің миыңыздың тіпті нөл бір процент мүмкіншілігін пайдаланып жүрген жоқсыз егер сіз тым құрмағанда соның бір 10 20 пайызын пайдалансаңыз сіз өзінің денсаулығына жауапты болып іс әрекетпен айналысып дені сау адамға ә, бір жақсы білімдер арқ, алу арқылы Ө, сіз өзіңіз жақсы табыс таба адамға білімді болуға Ө, мінезіңізді ә, былай өзгерту арқылы ә, адамдармен тіл табысатын адамға әбден айналасыз. тіпті әлемдік деңгейге шыққан керемет ғалым керемет көркем мінез көремет бір денсаулығы шыныққан чемпион болмасаңыз да сіз лайықты өмір сүру деңгейіне жету мүмкіндігіңіз 100% пайыз бар осы видеоны қайта қайта қарап шықсаңыз сіз өзіңізде мүмкіндіктің өте зор екенін түсінесіз содан кейін қолыңызды түсірмей өзіңізбен жұмыс істей бастайсыз өйткені сіз маманның пікірін естіп отырсыз ал маманның келесі керемет ә, жақсы нақты бір кеңесін тыңдап көріңіз содан кейін мен сізге түсіндіріп береін Тут недавно я видел эксперимент, данные по эксперименту. Смотрите, у человека вот такая вот эндогенная депрессия. Да? То есть жизнь ему не нравится, вокруг все плохо. В общем и целом. Да, вокруг все плохо. Что придумали экспериментаторы? Они учили этого человека на экране компьютера из, ну, условно, 50 лиц находить улыбающиеся лица всего-то. Да? То есть день за днем, в течение месяца он приходил и час это делал на экране компьютера. К чему это привело? Этот человек начал и в толпе лучше видеть улыбающиеся лица, и его уровень жизненного оптимизма вырос, потому что у нас там в мозгу есть зеркальные нейроны, которые откликаются на чужие эмоции. И если вы обращаете внимание не на то, как кому-то плохо, а на то, как кому-то хорошо, так и вам становится лучше. То есть это даже без, всякого, без, всякой осознанности было. Просто человек приходил и час в день да, выбирал улыбающиеся лица из... Келес кенесы, айтат, кулимсиреп жүрген, куаншыта жүрген адамдар дезде. Видео көресіз ба, сурет қарайсыз ба. Былай шайтқан кезде, қазақша мен айтам, сен болма, ара бол. Шыбын да алып, оно, таудың басына барып, бір керемет, қалып өсіп тұрған гүл ә, бау бақшаға ұшырып жіберсеңіз ол біз, -з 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 деп іздеп барады бір нәжіс тауып алып сол нәжіске қонады солай ғой ал араны қаланың ішіне келіп ұшырып жіберсеңіз де ол әлгі әжетханаға бармайды бір гүлді тауып алып қонады солай ма сондықтан адамдардың кейде жаратылысы егер сіздің жаратылысыңыз көбінесе шыбын сияқты тойға барасыз ба бір адамдармен сөйлесесіз ба соның бойынан бір жаман қылықты іздеп тұрсаңыз жаман бір әдет әрекеттерді іздеп тұрсаңыз сіз өзіңіз тоқтатыңыз менің мінезім шыбын екен деп бір кездерде менде сол шыбын болған қайда барамы бір соның ә, көлеңке жағын кемшілік жағын іздеп жүреді екенмін осы арқылы мен бір жаман ауаны сасық ауаны ана машинеден шығып жатқан бір түтінді жұтатын -түтін адамға айналғанмын сол арқылы менің өзімнің денсаулығымды құртып өзімнің көңіл күйімді түсіріп адамдармен кешке дейін ырың жырыңда жүреді екенмін осы қасиетімді көріп түсініп алғаннан кейін бұл қасиеттен құтылуға асықтым сондықтан кино көресіз ба кітап оқисыз ба басқа адамдармен жүресіз ба үнемі ана смайлик қоямыз ғой сол сияқты смайликті іздеп жүріңіз күлімсіреп жүрген адамдармен көбірек араласуға тырысыңыз өзіңіз де сондай болуға тырысыңыз өйткені зеркальный нейроны деген бір адам ашулана бастаса сіз ашулана бастайсыз бір адам тұтыға бастаса сіз де тұтыға бастайсыз бір адамның қасында отырып ол аяғына аяғын қоятын болса сіз де аяғыңызға аяғыңыз қоя бастайсыз сондықтан досыңыз қандай ортаңыз қандай үнемі егер бір адамдар кешке дейін өкіметті жамандап адамдар жамандап бықсыған әңгіме айтатын болса ондай ортадан қашыңыз сондай бір позитивтік ортаға түсуге тырысыңыз жақсы ма енді кеттік келесі видеосын көрейік у нас мимика это главнейший коммуникативный сигнал И улыбка человеческая, и гримаса боли, огорчения, они детектируются нашей так называемой вторичной зрительной корой. Вот у нас совсем на затылке первичная зрительная, она воспринимает мир через точки и линии, а вот чуть-чуть сдвинешься, вот здесь вторичная зрительная, и она воспринимает, ну, например, общие схемы лица и угу. базовые эмоции. И для нас мимика ужасно важна, а к этому тут же подключаются зеркальные нейроны, которые этот зрительный сигнал передают на центр положительных или отрицательных эмоций. Более mm -hmm. того, там третий элемент, третий вагончик в этом составе наша собственная мимика. А, то, то есть, есть у нас, то, со свою собственную мимику считывает, да, и передает. А, вы увидели чью-то улыбку. Вам стало лучше, вы сами улыбнулись. Ваша улыбка в социуме зациклилась, или если вы стоите перед зеркалом, она зациклилась через зеркало. Вы сами себе можете улыбаться и улучшать настроение. И это врожденный механизм коммуникативный, еще до речевой, вербальный. Он про то, что в стае надо синхронизировать настроение, эмоцию, состояние. Потому что если стая синхронизирована, она работает более эффективно. Ну, скажем там, все ощетинились и вместе напали на врага. Да, да или там все радуются жизни, сегодня у всех праздник, не знаю, там сезон размножения. Или там все испугались, ломанули, повалили забор, разбежались, нас не догонят. Это да? то, что в крупных компаниях сейчас внедряются во многих, которые современные, такие практики, что, условно, ну, если у тебя плохое настроение, ты можешь без объяснения причины взять выходной и не приходить, дабы не разрушать эту <laughs> атмосферу. Мимика, А Атакты университет университет нейробиолог-аламдары стресс, депрессия, жиргонадамдарга, манандай эксперимент часа экспериментировать. Көп деген адамдарды да алған оларға дәрімен емдеген басқа бір психикалық бір жаттығулармен ә, бір ақыл кеңес айту арқылы былай сөйлесу арқылы түрлі гештальт терапия арқылы емдеген деген мен айтқан қарапайым физиология оларға бір мынандай бір қаламсап береді да айнаның алдына қойып қояды айтады осы мынаны қаламсап тістеді тік тұр да қаламсап тістеп тұр дейді міне мынаны мынаны мен былай тістеуіме болады қараңыз былай тістеген кезде амалсыз мен қабағым түсіп бұлшық еттерім бастайды ал мынаны былай тістейтін болсам кеңірек өзіңіз эксперимент жасап көріңізші көңіл күйіңіз түсе бастаған кезде қарапайым ай, айтыңыз айталық сіз таңертең барып тісіңізді тазалай бастадыңыз өзіңізге сырттан назар аудардыңыз менің бұрынғы сабақты көріп жүрсеңіз сана жетілдіру сабағы бар осыдан бұрынғы шыққан видеоны көріңіз сол кезде сіздің мына адамның мына маңдай бетінде 72 екі бұлшық бар сол жоғары қарай көтеріле бастайды қашан мына бұлшық етіміз жоғары көтеріледі өмірімізде бір қуанышты жағдай болып жатқан кезде сол кезде миға бір дабыл сигнал барады керемет бір жағдай болып жатыр екен деген миға сигнал барады да ол жерде дофамин эндорфин окситоцин серотонин деген бақыт гормонды өндіріле бастайды қараптан қарап сіздің көңіл күйіңіз көтеріле бастайды қарапайым осылай күле бастаған кезде денеңіз тік ұстаған кезде егер денеңізді осылай ұстап жаңағы қаламсапты болмаса тіс шөткісін бүйтіп тістеңізші аяқ астынан сіздің көңіл күйіңіз түсе бастайды настроениеңіз носкиге кете бастайды сондықтан мама дубии не айтып жатыр зеркальный нейроны үнемі күлімсіреп жүруге тырысыңыз ол эмоцияңыз сіздің эмоцияңыз тәніңіз қимылдады ойыңыз өзгере бастайды мына эмоцияңыз арқылы сіз болмаса бір әрекетіңіз арқылы адамды басқаратын үш нәрсе бар ғой ойы эмоциясы әрекет үшеуі бір біріне байланысты мына ойыңыз эмоцияңыз бен әрекетіңізге әсер береді солай ғой жаман ой болатын болса жаман эмоция жаман әрекет келеді эмоция тәнімізде жылау қайғыру деген сияқты әрекетіміз жүгіру болмаса жату ашулану болмаса адамдармен құшақтасу деген сияқты ой ал болмаса эмоция бірінші орында кейде сіз секіріп қуанып жылау арқылы ойыңыз бен эмоцияңызға әрекетіңізді тигізесіз болмаса әрекет арқылы тұрдыңыз жүгірдіңіз тағы бірдеңе істедіңіз бен эмоцияңызға әсер бересіз не бірінші орында ой тұруы мүмкін осы арқылы сіз ойыңызды эмоцияңызды өзгерттіңіз не болмаса бірінші орыныңыз эмоция осы арқылы сіз ойыңыз ойыңызбен әрекетіңізге әсер бердіңіз болмаса бірінші орында әрекет әгі эмоция тұрды ой эмоция әрекет болмаса әрекетіңіз арқылы ойыңыз бен эмоцияңызды өзгертіп алдыңыз осы үшеуі тығыз бір бірімен байланысты фактически доказано, что если человек в плохом да, да. настроении приходит, все через некоторое время заряжаются. Особенно, если у этого человека большой вес и авторитет в компании. Ну это тогда другое дело, конечно. Тут дальше работает еще и иерархия. Да. Алена, уже мною киски нерсит Джихпалой. Коронавирус, тумор, туберкулез, де генерат коптигин нерсит Джихпал. Солдьсяхта, Жаман Кунькиди Джихпало. Киди была добро. Достаркан до таркан гезде. Бер барсап кешке дейін ақылап құлып жүретін бір адам отырса біл, сол дастарханда отырған барлық адамдардың көңіл күйі түсе бастайды сондықтан сізге айтатыным қай жерге барған кезде жүзіңізде күлкі көзіңізде от маңайыңызға нұр шашып жүретін адам болуға тырысыңыз өзіңізді сырттан бақылап жүріңіз мен осыдан бұрын шыққан ви видеомды сана жетілдіру ме медитациясын қараңыз да өзіңізді солай бақылап жүріңіз да мен мына ортаға қуаныш көңіл күй әкеліп отырмын ба жоқ болмаса адамдардың көңіл күйін түсіріп жатырмын ба деп әрқашан жарқырап жүретін адам болсаңыз адамдар сізге тартыла бастайды адамдар сізді құрметтей бастайды адамдар сізді жақсы көре бастайды сізбен сырласуға сізбен кездесуге құмар болады ал бырысып тырысып жүрсеңіз адамдар жақын адамдарыңыз амалсыз сізге шыдайды сіздерден адам қашқақтай бастайды сөйлескісі келмейді сондықтан ондай адамдар болса ондай адамдардан қашуға тырысыңыз ондай адамдармен көп дастарқандас болмауға көп кездеспеуге тырысыңыз егер жақын адамдарыңыз болса сіз өзіңіздің жақсы көңіл күйіңіз арқылы оны көңіл күйін көтере аласыз оның көңіл күйі сізге жұқпау керек керісінше сіздің жасампаз көңіл күйіңіз оған жұғу керек жұқпалы оны жұқтырмасаңыз сіздің көңіл күйіңіз оған жұғады жақсы ма сонымен сізге үйге тапсырма мынаны көріп тұрсыз осы бүгінгі ә, сабақтан қандай инсайт алдыңыз инсайт деген қандай бір жаңа бір көзқарас жаңа білім алдыңыз өзіңізді өзгерту үшін енді сіз өзіңіз не істейсіз осыны бір өзіңізге тапсырма ғып, жазып алыңыз екінші бұл біліммен сіз бөлісіңіз қайталау арқылы ә, оны қайтадан жазу арқылы басқалармен бөлісу арқылы сіз бұл білімді өзіңіздің бойыңызға сіңіре аласыз теория материяға теория деген мына ауада жүрген әшейін ой ғой сол материяға қашан айналады білім болмысқа қашан айналады болмыс деген да материя деген не ол миымыздағы нейрондардың аласындағы біріккен бір байланыс оны білім мрт түсіріп көруге болады мына эйнштейннің миын мрт ға түсірген кезде сол қолының саусағын қимылдатуға жауап беретін миының бөлігі арасында кәдімгідей үлкен қалың бір нейрондық байланыстар орнап қалған екен неге дегенде мынаны қимылдата бергеннен кейін просто қимылдата бергеннен кейін мына миындағы көзге көрінетін қолмен ұстайтын суретке түсетін материя болған сондықтан сіз осыны жасай бергеннен кейін істей бергеннен кейін ол сіздің миыңыздағы нейрондық байланыс оны суретке түсіруге болады әлгі мрт ға түсіруге болады қолмен ұстауға болады ол сіздің болмысыңызға айналды сондықтан сіз бұны істесеңіз және жазсаңыз біреуге айтып берсеңіз ол сіздің болмысыңызға айналды деген сөз сонымен құрметті ағайын бүгінгі сабақтан сіз қаншама жақсы инсайт алсаңыз лайк қоюды ұмытпаңыз жақсы ма ол сізге түкке тұрмайды сіз ана баса салдыңыз ал мен үшін ол үлкен олжа маған қандай олжа бұл видеоны өте көп адамдар көрет. одан меған, ешқандай пайда түспейді мен оны ақша таппаймын мен есепсіз көптеген қандастарыма көмектескім келеді барлық қазақтардың жаман мінезден құтылып жасампаз жан бақытты жан болғанына мен себепкер болғым келеді содан мен маралдық бір өзіме бір рақат алам. оған сіз себепкер болсаңыз жаңа лайк қою арқылы сізде өзіңізге бір әлгі бір плюс аласыз да содан кейін соған қосымша сізде қандай сұрақтар бар болмаса осы мен айтып жатқан ә, ақыл кеңесіме біліміме өзіңіздің қосарыңыз не бар соны комментарийға жаза кетіңіз ол да сіздің бір екі ақ минут уақытыңызды алады ол арқылы мынау лентада жоғары көтеріліп тұрады да бұны көп адам көреді түкке тұрмайтын мазақ бір шоуларды көп адамдар көріп жатады ғой миллиондап ал пайдалы осындай керемет құнды ақпараттарды видеоларды өкінішке қарай көп көре бермейді ағылшын орыс тілінде қарасаңыз бұндай видеоларды миллиондаған адам көреді ал бізді қазақта арзан бір төбелесіп жатқан бір жанжалдасып жатқан видеолар көп көреді өсек аяңды көп көреді осы пайдалы ақпаратт таратуға себепші болыңызшы жаңа лайк қою арқылы комментарий жазу арқылы болмаса егер сізге бір қатты ұнаса кімнің мінез құлқын түзетіп Ө, осындай жасампаз жанға айналған қалайсыз соған ақырын, алыңыз да ақырын жібере салыңыз мынаны көріңізші деп тарата жүріңіз соған жақсы ма ақсұңқар құс астындағы жемін шашып жейді құзғын құс астындағы жемін өзі ғана басып жейді дейді сіздің ақсұңқар құс екеніңізге сенімдімін ал егер осындай видеоларды мен үнемі түсіріп отырам, сол сізге көрініп тұрғанын қаласаңыз сіз анау қоңыраушаны белгісін басып қойсаңыз осы видеолар жаңа видеолар шыққан кезде сізге бұл ақпараттар келіп отырады енді сізге соңғы айтарым Ө, осы берілген ақпаратты тек қана тыңдап емес естіңіз есту деген сөз шынымен мен қандай адам екенмін мен адамдарды қалай бар солай қабылдай аламын ба өзімді қалай бар солай қабылдай алам ба қалай қылай қабылдау үшін мен не істеуім керек мен түсіну керек екенмін адамдар ана аталық ұрқы мен аналық жасушасы жолыққан кезде ол сондай болды екен оған оның ешқандай кінәсі жоқ екен оған әкесі де шешесі де кінәлі екен оны отбасында тәрбиелеген кезде әке жасып жас болды олар өздері қандай болса олар солай тәрбиеледі қандай ортаға түсті оған да адамның кінәсі жоқ екен сондықтан мен ана қышқыл алма беретін алмағашқа ренжімеген сияқты бұл адамға да ренжімеймін соны солай қабылдаймын сол арқылы мен ол адамның Ә, басқа адам болуына кәдімгідей әсер ете аламын дейсіз сол арқылы сіз өзіңізге көмек беріп жатырсыз жақсы ма осыны түсіндіңіз қабылдадыңыз және өзіңізді өзіңіз тәрбиеледіңіз осы арқылы сіз ә, бақытты бақуатты ә, деніңіз сау және де ұзақ өмір сүру мүмкіндігіне ие болдыңыз осы теңдесі жоқ ғаламның білімін беріп жатқан маған рахметіңізді айтып өзіңізде бақытты болыңыз мен сол үшін қызмет сізге аз да болсын көмек көрсеткеніме өзімде ризамын келесі видеоларда кездескенше сау саламат болыңыздар